Қанттан артық тәтті жоқ, бірақ көп жесең денсаулыққа зиян, ағзадағы инсулин деңгейі жоғарылайды. Дәл осы себептен миллиондаған адам екінші типті қант диабетімен семіздікке шалдыққан. Әлемде артық салмақты адам саны 1 миллиардтан асады. Жыл сайын 2 миллион 800 мыңдай адам көз жұмады. Тақырыпқа әріптесім Фаризаның қосары бар. Фариза, қайырлы таң. Тізгін өзіңізде. Қайырлы таң, әріптестер. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қантты қалыпты нормадан артық тұтынуға болмайтын көрсеткен. Алайда тәттіден бас тарту қиын, өйткені қант адам ағзасындағы гормондарға тікелей әсер етеді. Бұл жөнінде Шартарап айтарында айтамын. Көп адам күйзелістен қант жеп арылғысы келеді. Өйткені тәтті жегенде ағзада серотонин бөлінеді. Шоколадтың бір бөлігі адамға жағымды эмоция сыйлайтыны содан. Алайда тәттіге құмарлық ағзаны қинайды. Асқазан ішек жолының жұмысы бұзылады. Тамақтану тәртібі өзгереді. Диетологтар қанты бар өнімдердің қосындысы күнделікті тамақ рационының 10% ғана қамтуы керек дейді. Сонда ғана семіздік қаупі төнбейді. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есебі бойынша күніне қантты 6 шай қасықтан артық қант жемеу керек. Бірақ ересектер күніге 22, балалар 34 қасық қант тұтынады екен. Қант көңіл-күйді жақсартады деген идея бұқара мәдениетке айтарлықтай әсер етті. Сондықтан жер бетіндегі адамдардың бәрі қантты сусындарды зейінді болу үшін, шоколадты шаршағанын басу үшін тұтынады. Қанттың денсаулыққа зияны туралы айтуға көбіне маркетинг мүмкіндік бермейді. Қанттан өнім өндіріп отырған компаниялар шындықты жасыру үшін миллиардтап қаражат жұмсауға дайын. Мәселен, 2022 жылы Coca-Cola-ның таза табысы 11%-ға өсіп, 43 миллиард долларға жетті. Қазірде бұл әлемде әрбір екінші адамның сүйікті сусыны. Себебі жарнамасы жер жарады. Сондай-ақ компания сусындар мен семіздік арасындағы байланысты азайтуға тырысқан компанияларды қаржыландырады. Осыны әшкерелеген де Нью-Йорк Таймс басылымы 2015 жылы бірнеше мақала жариялады. Онда семіздік энергетикалық сусыннан емес, басқадан деген сатып алынған ғалымдардың пікірлері бар. Семіздік сіз тұтынатын тағамға, немесе тәтті сусындарға байланысты емес. Ол сіздің физикалық белсенділігіңізбен байланысты. Coca-Cola компаниясының бұл әрекеті әлемде семіздік мәселесі жайлағаннан кейін көрініс алды. Өйткені бірқатар ел осы мәселені шешу үшін құрамында қанты бар сусындарға салық салды. Мәселен, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы қантты сусындарға салық салуды ұсынды. Ұйым мамандарының пікірі бойынша темекіге салық салу темекі тұтынуды азайтуға көмектесетін сияқты, қантты сусындарға салынатын салық қантты тұтынуды азайтуға көмектеседі. Мұндай салық түрлері қазірде Данияда, ақштың кейбір штаттарында, Мексикада енгізілді. Мұндай тәжірибені 2018 жылы Ұлыбританияда қолданып көрді. Өйткені елдегі артық салмағы барлардың үлесі 31%. Жалпы қантты сусындарға әсіресе балалар мен жасөспірімдер әуес. Орташа есеппен бір құты сусында 40 грамм қант болады, ал адам ағзасы бір күнде 50 грамм ғана қант тұтынуы керек. Тәтті ағзаға қажет, тіпті қартаюдың алдын алады дегенде пікір бар, тек оны қалыпты мөлшерде қолдану ғана пайдалы болмақ. Мендегі ақпарат осы, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза. Жаңа айтып жатырсыз, инсулиннің көбейгенінен ағзада адамдар қант диабетіне шалдығады деп. Бұл енді тек қана қант жегеннен емес қой, өйткені сіз айттыңыз, жаңа күніне 6 қасық қана жеу керек дедіңіз. Бірақ ересектер ойлауы мүмкін, мен тәттіге құмар емеспін, шайды де мысалы қант қосып ішпеймін, сондықтан маған бұл қауіп төніп тұрған жоқ деп ойлауы мүмкін. Дегенмен жаңа бізде айтып өттік, нарықтағы еркіндікті пайдаланып көптеген кәсіпорындар тіпті қант қосуға керек емес заттарға да қосып жатады. Сондықтан көп әлемде адамдар семіздікке шалғып жатады. Жалпы статистика бар ма, қандай да бір, қай елде семіздікке адамдар көбірек шалдығады екен? Рахмет, Марал. Жалпы статистика бойынша бұл мәселе жөнінен Қытай, ақш және Еуропа елдері статистика бойынша. Ал енді осы қант өндірісі не келер болсақ, қай елде көп, қайсы алғашқы бестікке кіретін, немесе экспорт қай елден көп?
Жалпы әлемде қант өндірушілерді алатын болсақ, Бразилия, Қытай, Еуропа елдері және осы АқШ көшбасында, ал басқа елдерге қантты экспортта бойынша Бразилия көшбастап тұр. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза. Хабарымызды жақан жаңалықтармен жалғастырсақ.